ал мынандай мәселе ұстаз ыыы ә, рамазан айында енді әйел адамдарда хайыз келіп қалуы мүмкін ыыы келгеннен кейін оразасын ұстай алмай қалады иә бір әркімде әртүрлі әр например бір бес алты күн ұстай алмай қалды енді рамазан айынаң шәуәл айы басталды ол бірінші қарызын өтеп барып шәуәлді ұстай ма әлде бірде шәуәлға кірісіп кетсе бола ма және үшінші сұрақ шәуәлді ұстап то есть екі ниетте бола ма бір жағынан шәуәлімді өтеп тастаймын бір жағынан оразаның қарызы деген сияқты ше сол мәселе рамазаннан тек қана әйел адамдар ғана емес кейбір рамазанда ә, аузын ашуға мәжбүр болған адамдар бар ғой ауырған адамдар да yeah. ә? олардың да қазасы бар олар рамазаннан кейін қазасын өтеймін деп отырады қазасын өтейтін адам ол мен ниетін біріктірмейді қазаны бөлек ұстайды шауалды бөлек ұстайды ah. шауалдың оразасын тек қана шауал айында ұстайды қазаны шауалдан кейінгі айларда да атқара берсе болады uh -huh. ә, егерде ә, рамазан айында қаза болып кеткен күндер екі күн үш күн секілді бір аз күндер болатын болса онда айттан кейін бірден қазаны ұстап бітіріп содан кейін шәууәлді ұстауға кіріскені абзал иә абзал өйткені шәууәлдің күндері бар әлді. ал егер қазаның күндері көп болатын болса 10 күн 15 күн секілді болатын болса онда ол кісілерге айтар едім бірінші шәууәлдің ниетімен алты күндік оразасын ұстай бастаңыз немесе ұстауды бастаңыз алты күн шауалды өткізіп аласыз одан кейін шауалдың ішінде қазаларды ұстап үлгерсеңіз үлгересіз болмаса қазаны шауалдың ішінде ұстау керек деген ешқандай шарт жоқ шауалдан кейінгі айларда да бір жылыңыз бар келесі рамаданға келесі рамазнан кейін бір жыл бар бірақ енді бір жылға қалдырмаған абзал жақын арада <laughs> өткізіп тастағаныңыз абзал өйткені енді алда жаз кележатыр күндер ұзақ әлі күн қысқа кезде ыыы ә, өткізіп тастаңыз қазасын бітіріп тастаңыз